Ya kazak burun kızın uzattan kezde kız jat çırttık artına karama de. Yani o sen kaytıp kelme degen söz. Osı beti ket degen söz. A kazır ne? Oy şime siğasın sırtıma da siyasın kaytıp gel. Sonuçtan ol koğamdı düzütün mına bizdir ayılder emes. Biz mıktı bolsa koğamda ornımızdı bilsek kim ekenimizdi tanısak şişlet şişilmeytin tüyün jok. Bırak cevap kerşilik mına bizdin moynımızga tüsüp at. Kıyamette arkaysımız ol jetimder üşin jeşirler üşin cevap beremiz. Жағдайымыз бола тұрды. Денсаулығымыз бар. Ала алмайды екенбіз. Сондықтан құрметті ағайын ойлану керек. Бұл мәселе ол үйде батыр болуға жоқ, ол екінші айыл алу үшін, үшінші айыл алу үшін. Ақайса сол үшін батырлық керек екен деп ойланбай ақ қойыңыз. Ол жерде ағайынмен ара қатынас, дос жаранмен аралас, бәрінде ер адамның рөлі басым тұрады. Ағайын туғаның жолай алмай жүреді үйіңе. Үйткен ана сенің үйіңдегі анау қатынның қас қабағының бір көреді бітті қайтып үйіңе кемейді бауырлар. А кемейсің ба деп қойасың, я барам ғой аға деп қояды саған. Үйткен үйге кірген кезде ананың қас қабағы бітті түгел шешіп тастайды мәселені. Сені сыйлайды, барғысы келеді, бірақ барамайды. Сондықтан біз қолдан жіберіп алдық көп нәрсені. Көп нәрсені қолдан жіберіп алдық. Қайтару керек билікті, қайтару керек. Бірақ қазір құптаннан кейін барып концерт қойып жүрмеңіздер. Ақайсы үйде бастық мен екенмін. Оған хикмет керек оған. Hikmet gerek, danalık gerek, ilim gerek. Ma Ummu Habiba peygamber anamız, peygamberin jarı. Ülken jastağı bolğan. Bırak özünün künün Ayşe anamızğa berip koyğan. Yani mağa kemey koyunuz dedi. Men jasım ülken. Menin osı künüm Ayşe'ğa berim dedi. Peygamberimizin jas analarımızın biri bolğan. Mine dana salih hayır osunday narsa isti. Сондықтан біз тәрбиелеуіміз керек балаларымызды, қыздарымызды. Мынау ғалымдар мынадай мысал келтіреді. Мынау әкесі билеген үйдің қызын алсаң дейді, ол қыз ер адамның отбасында қазайын екендігін түсініп тұрады дейді. Ал енді үйін қатын билеген, әйелі билеген үйдің қызын алсаң дейді, ол саған үстемдік жүргізгісі келіп тұрады дейді. Сондай тәрбие ол. Сондықтан ер адамға бізге, бауырлар, көп нәрсе байланысты. Көп нәрсе бай. Не үшін Алла тағала айтады, еркектер, сендер әйелдерге үстемдік қылушысыңдар, Құранның аяты. Құдай бізге возможность беріп тұрған мүмкіндік.